12 жасқа толған балаларға арналған. Театр хас судың көз жасындай мөлдір өнер. Ғабит Мүсірепов. Театр өнердің ең биік шыңы. Халыққа рухани азық беріп, киелі өнерді дәріптейді. Театр табалдырығын аттаған көрермен киім үлгісінен бастап, қоғамдық мәдениетті қалыптастыруға бой түзейді. Театрдың мысы бөлек, қадыры ерекше, берері ұшаң теңіз. Қазақстандағы жалғыз түйір қолыс бұл театр жоқ. Соған байланысты, әр жыл мен олақта мәдениет басқармасының басшысын, жылда мәдениет министрлігіне, олыс әкімдігіне театр ашу керек, театр жалғыз түйір қолыс болмайды, деген сияқты әңгімелер көтердік. Бірақ оның сәті 2003 жылы елбасының бір келуіменен байланысты ол шешілді. Ал бірақ ол театр дегенде ашу деген оп-оңай емес. Бұл ең болмағанда мен бір интервьюімде айтқанмын. Сахнаны ашып жабу үшін де білімді адам керек. 2003 жылы 21 наурызында театр шымылдығы тұңғыш рет түріліп, Ғабит Мүсіреповтің Қыз Жібек және Тәкен Әліпбаевтың Томирис туындылары көрсетілді. Ғабит Мүсіреповтің Қыз Жібек спектаклімен театрымызды аштық қой бісмілледі. Занавес ашылған бетті біз үшін бұл бір таңғалатын нәрсе болды. Әжелеріміз кәжікеймен отырып, Қыз Жібектің енді ғасырды есептеңіз. Әжелеріміз жаңағы кәмпиттерін алып келген, сахнаға шашу шашып жатыр да, спектакль басталып жатыр. Кәдімгі сахнаның бәрі жылтыр кәмпитке толып кетті. Көрермен отырып ап бірге талқылады ғой соны. Ой, мынау оңбаған екен. Е, мынау қоймайды екен. Е, мынау жылап жатыр. Жібек жыласа, мысалы, мынау шынымен жылап жатыр деп жаңағы өзімен жағаласып сөйлеп. 2006 жылы өнер ошағына ұлттық театр сахнасы мен кино әлеміндегі саңлақ тұлға Қазақстан Республикасының әртісі Нұрмұхан Жантуриннің есімі берілді. Театрдың шығармашылық ұжымы еліміздің өзге аймақтардан шақыртылған білікті жас мамандардан құралды. Әрине, жаңа құрылған театрға күмәнмен, сыни көзбен қарағандар да болды. Алайда өнер ұжымы талмай талаптанып, үздіксіз еңбектенудің арқасында осы 20 жыл ішінде театр көптеген жетістіктерге қол жеткізді. Өнер ордасы осы уақыт аралығында халықаралық және республикалық байқауларға қатысып, жүлделі орындарға ие болды. Әр фестивальді біздер жеңдік. Көп ол мүмкіндік қой, театр бар. Саған мүмкіндік беріп тұр спектакльдерді қою, актерларға, ол жас актер басқа театрға барғанда, анда үлкендері бар, өзін жұлдыздары бар, ол роль алғанша, амында тек мына келген актерлар жұлдыз. Театрдың кез келген қойылымын маңғыстаулықтар асыға күтеді. Өйткені осы уақытқа дейін кәсіби таланттардың әр қайсысы өз көрерменінің жүрегінен жол тауып үлгерді. Домбыраңды қолыңа ал. Ақын шана алтын тақты, тағына қон, тағына шәрі. Театрда бір мешіт, онда өтірікке орын жоқ, тек ақиқат айтылар қасиетті орда. Ой қиялдан туған қойылым ақиқатты айтуға керек. Шындық көп, ақиқат жалқы. Әркімнің өз шындығы бар. Режиссер ақиқатты іздеуші. Гүлсина Мергалиева әр қойылымға дайындықпен келіп, әр көріністің ерекше қырын ашып, қайталанбас туынды шығарады. Сені бақшаның жаңа басын ашып, ішіндегі қайнап жатқан нәрсесін көру менің арманым еді. Сол секілді менде де әлі сондай сұрақтар бар. Ол кісі біздің қалай айтса болады, қазіргі тілде локомотив. Ол кісі бізді ешқашан да жаңағы бізді әр қашанда биік болсын деп, бізді өссін, өнсін деп, осы бізге бар күшін әлі жаңағы салып келе жатыр. Осы міне 20 жыл болды, әлі бізге деген өзінің өмірін арнап, бар күш-жігерін арнап, бізді өсіруменен, бізді қолдап,
шабыттандырып келе жатқан жайы бар. Құдай мені жаратқан осындай қасиет беріп, режиссерлық қасиет беріп, мен халыққа беруім керек. Спектакльдерді көріп, жақсы энергетикасын жинау керек, жақсы ойға келу керек. Ол драма қиын болса да. Қалай басынасың? Емексізгенге асынақтап кеткенің бе? Жауап бер! Неге? Өмірдің өзі сахна болса, актерлер сол қайнаған тіршіліктің шындығын кескіндейтін шеберлер. Әр образды сомдау арқылы әртістің актерлық шеберлігі байқалып тұрады. Театрдың құрылғанынан бастап, басы қасында болған актерлер қауымы үшін бұл өнер ошағы үлкен мектепке айналды. Профессионалдардың арасында осындай ұғым бар. Жантурин театрдан шыққан актер, жантуриндіктер. Бір актерлар келеді, сразу кетіп қалады. Неге десеңіз, жұмысымыз көп. Тұрақтау біздерде қиын. Осы менің алғаш қадам басып, алғаш сахнада менің өнер көрсеткен, халықтың қошеметін алған ең бірінші менің театрым. Мен өз театрымды ешкімге, ешқайда айырбастамаймын. Өз театрыммен мақтанамын, өз театрымды құрметтеймін, басым деймін. Театр маған қалай өмір сүру керектігін үйретті. Жалпы әлемде, қоғамда, қалай жүріп тұруды, елмен араласуды, жалпы Маңғыстау маған көп затты үйретті. Адам болып қалыптасуыма бірден бір себеп осы Маңғыстау болды. Мысал театр қаланғанда бізге Нұрнияз ағамыз бен Бешене Бақытжанқызының санамызға құйғаны, бір-бірлерін қадірлеңдер, бір-бірлеріңді ренжітпеңдер, қайда жүрсеңдер. Мысалы біз өзіміз осында келген кезде ешқандай туысымыз жоқ Ақтауда. Танитынымыз осы 30 бала ғана. Ол диплом алып келгеннен кейін 30-ымыз жаңағы 20 адамға 18 адам болды, сондайға қысқарып қалды. Кейіннен ешқандай туысымыз жоқ. Біріміздің жаңағы үйлендік, бір-бірін алғандар да болды театрдан. Актер, актриса шаңырақ көтергендер. Сонымен енді көп ұзамай балалы болды. Туыс жоқ, бір-бірімізге кіндік әке, кіндік шеше. Сөйтіп, әлі күнге дейін сөйтіп араласып кеткен жерлер. Сол жылдар өте келе, олардың өздерінің армандары болды, біреулер мынау Маңғыстауда өзінді тар сезінді, біреулердің жануя мәселесі болды. Көп артистер, мынау бірінші составтарда, артистер өзі жолдарын тапты басқа театрларда да. Бірақ мұндағы қалған артистердің, менің қасында бірге болған басынды емін. Олар Медғат Өмірәлиев айттым ғой, ол Айдос Тастаев, үлкен артист, Айдос Медғат Алихан, Айдос Тастаев Табылды Досымовты ойнаған, және де оның визитная карточка, және де ол Ахмет Байтұрсынов, Анар Бисенова, қандай керемет актриса, қорғансыздың күнде, керемет актрис, Құрғанысын күнін көрсеніз, просто таңғаласыз. Майра Бағбердиева неше рет лауреат болған. Бүткіл фестивальдердің төрін бермей. Мен саған не дедім? Мен саған малды қара деген жоқ бұл. Не дедім мен саған? Мен саған, мен саған, барым! Мен саған бөл жетім деме. Бұл театр, бес театрдың жұмысын атқарады. Балалар театры, жас өрімпе театры, орыс театры, драма театры, музыкалық драма театры. Нұрмұхан Жантурин атындағы облыстық музыкалық драма театры өңіріміздегі жалғыз кәсіби театр. Киелі өнердің ордасына бас сұққан жастар мәдениетті үйреніп өмірді де көреді. Ақ пен қараның арпалысып жатқан заманның ащы шындығын біліп, ара жігін ажырата алады. Әр балаға қуаныш ұмытылмас әсер сыйлайды. Қажырлы еңбек еткен ұжым республикамыздың өнер ордаларының алдыңғы қатарынан көрінді. Осы жылдар ішінде Маңғыстау театрында бірнеше халықаралық театр фестивальдері жоғарғы дәрежеде ұйымдастырылып өткізілді.
Шығармашылық ұжым еліміз бен тымады мемлекеттері театрының озық ойлы үздік режиссерлерінен спектакль сахналауға шеберлік кластарын өткізуге тұрақты шақырылып, әртестермен кәсіби іскерлік байланыстарды да жолға қойып, нығайту үстінде. Құдықшы көпті көріп, неғұрлым жер ортасына жақындаған сайын сол құрлым күдікшіл. Неғұрлым жер түбіне жақындаған сайын сол құрлым үрейшіл болыңқырайтын секілді. Ал енді суы не шығады? Міне шығады дейтін күндері алғаш рет толғақ қысқан анадай. Тап осы жолы бастаған су ойдағыдай аяқталатын болса, енді ғыры мұндай істің маңынан жүрмеуге ансу шет. Құрылғаннан бастап, іздені шолында келе жатырған театр ұжымы жемісті өнер шеруін жалғастырып келеді. Әр жылдық жаңа маусымдық жоспары бойынша алыс жақын шетелдерге өзге облыстарға гастрольдік сапармен баруды дәстүрге айналдырды. Сондай-ақ театр актерлері отандық фильмдер мен телехикаялардың жарық жұлдызына айналды. Қазақстандағы бірінші қатардағы театрымыз біздер. Өйткені әрқашанда жобамыз бар. Әрі қашанда жаңа премьера ұсынамыз, соған көрермен асыға, фестивальдарды өзіміз ұйымдастырамыз, гастрольден қалмаймыз, шетелге көп шығамыз. Жаңа есімдерді шығарамыз. Біздің театрымыздағы есімдерді бүткіл Қазақстан біледі.